Облыстық жылу электр орталығында автоматтандырылған мониторинг жүйесі 2023 жылы 1 қаңтарда іске қосылған. Арнайы датчиктер шығындылардың құрамындағы компоненттердің лимитін қадағалайды. Ал осы жылдан бастап есептелінген мәліметтер онлайн форматта экология департаменті мен министрліктің директор базасына жіберіледі, дейді мамандар. Автоматтандырылған мониторинг жүйесі деген, ол деген датчиктеріміз. Енді жалпы халыққа түсінікті болу үшін ол датчиктер тұрбаның ішінде орналасқан. Бізден шығып атқан бүкіл шығындыларымыздың бәрін ішіндегі құрамын зерттеп, соның барлығы осы бүкіл мәліметтің бәрін өзіміздің мониторингімізге шығарады. Ол республикамызда бірінші рет жасалып отыр. Оның ішінде бір аталып мақтанып кететін жағдай, біздің Атырау жылу электр орталығында облысымыз бойынша бірінші мекеме біз болдық. Мониторинг қорытындысы 20 минут сайын жіберіліп отырады екен. Шығындылардағы компоненттер берілген лимиттен жоғары болса, арнайы мамандар дер кезінде әрекет етеді. Бұл қалдықтардың қоршаған ортаға шамадан тыс таралуының алдын алмақ. Әрине, экология департаментінің директорды көріп бақылап отырады. Техникалық ақау туындап, мәліметтер жіберілмеуі мүмкін. Өйткені бұл электроникалық механизм. Қандайда бір проблема туындағанда, мекеме бізге хабар беруге міндетті. Ақау неден туындағанын түсіндіріп, проблеманы шешуі керек. Бұл директордың барлығы экология және су ресурстары министрлігі жанындағы ұлттық директор банкіне жіберіледі. Атырау жылу электр орталығында 5 түтін 2 су құбырына арналған датчиктер бар. Айта кетейік, мониторинг жүйесі іске қосылғаннан бері лимиттің нормадан асу фактісі тіркелмеген. Лаура Кесметова, Қуанышбек Бергенұлы, жаңалық қызметі.